Бүгін исі мұсылман қауым үшін Рамазан айы аяқталып, қасиетті ораза айт басталды. Осыған орай, еліміздің барлық мешіттерінде ораза айт намазы оқылды. Таңмен таласа еліміздің бас мешіті Әзірет Сұлтан мешітіне ағылған халықта Алладан кешірім, береке мен жақсылық тілесіп, дұға етті. Айт намазы оқылмастан бұрын жиналған жамағатқа Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төраға орынбасары Әзірет Сұлтан мешітінің бас имамы Серікбай Ораз айт мерекесінің қадір-қасиеті жайында уағыз айтты. Рамазан аяқталған соң осы қуанышты күнде мұқтаж жандарды ұмытпауға үндеді. Айт сөзі біздің қазақ тілінде мереке, араб тілінде айт, бұл ада, ол сөздің бірін-бірін құттықтау, яки болмаса сөздің мағынасы хал сұрасу, бірін-бірін қуанту, қуанышқа топталу деген мағыналар келіп шығады екен. Демек, бірақ сөзбен айтқанда айт бұл мереке. Адамдар бірін-біріне деген мейірбандылықты, өзара сүйіспеншілікті бірін-біріне деген сондай жақсы сыйлық жасайтын мереке. Бұл күні барша жамағат айт мейрамын тойлап, осы күнгі аман-есен жеткендеріне шүкіршілік етіп, ұлық мейраммен құттықтасып бір-біріне ізгі тілектерін білдіреді. Алдағы үш күнде әрбір мұсылманның шаңырағында дастархан жайылып, жақсы тілек айтып келген мейман құрметпен қарсы алынады. Ораза айтымыз қабыл болсын, жалпы елімізге береке бірлік берсін, және дін исламға қуат берсін. Осы нәтижеге жетуіміздің өзі береке бірлік пен халқымыздың дұрыс жолға жүргендігі, елбасымыздың мұндай дұрыс бастағанының нәтижесінде міне көп нәрсе істеп жатыр. Бұның барлығы халқымыздың, елбасының береке бірлікке қойған тура жолдың арқасы. Енді осыдан кейін де нығая берсін. Бұрын мына Қазақстанда бір 60 мешіт болса, әзір 2600 мешіттің үстіне шығыпты. Осымызда елбасымыз егер қуаттамаса, жол қоймаса, ол қол жетпейтін нәрсе. Жалпылғанда мынау мемлекетіміздің басшыларының дұрыс саясат атқарғандығының арқасы. Биылғы барша халыққа, қауымға осы айт мерекеміз қабыл болсын. Иншалла келесі жылға төрт көзімізді бөл осы күнгі қызық қуанышпен кездесуге нәсіп етсін Алла жан. Тек қана жақсылық болсын, жастар аман болсын, осындай күніміз жарқырай берсін. Жаңа айттым, елбасымыз аман болып, әрдайым әр жанұяға тек қана жақсылық тілеймін, бақытты болыңдар. Бұл күндері ренжіскен адам татуласып, қайырымды іс жасаған әрбір мұсылман сауапқа кенеледі. Рамазан береке мен бірліктің, қайырымдылықтың айы болса, ораза айт адамдардың жан дүниесін қуанышқа бөлейтін ұлық мереке. Бұл Алла Тағаланың осы мұсылман пенделеріне берген үлкен сыйы. Неге десеңіз, 30 күн оразада мұсылман пенделер Алла Тағаланың әмірімен белгілі бір нәрселерден, жеп ішуден, нәпсінің қалауларынан тыйылады. Міне сол 30 күн сабыр еткендігінің арқасында Алла Тағала бір осы сый ретінде бізге айт мерекесін берген. Ал мынау осы шариғат бойынша мысалы айт күндері, айттың осы бірінші күні ораза ұстау тыйым салынады. Неге? Өйткені Алла Тағала осы мерекелеңдер, қуаныш шаттық болсын, ауызды ашуға бұйырады былайша айтқанда. Құдайға шүкір деу керек. Елімізде мынау дінге деген халықтың ықыласы ерекше. Бүгінгі мынау айт намазын оқыдық. Мынау айт намазынан кейін сыртқа шыққан кезде халықтың бұрынғы айт намаздарына қарағанда өте көп нөпір халық келгенімізді көріп отырмыз. Оған да Аллаға шүкір, тәубе деу керек. Айт намазынан кейін мешітке келген мұсылман қауым бір-бірін шын ниетімен құттықтасып, елге, халыққа амандық, саулық тілесті. Арлан Заданов, Дархан Ерғалиев, Асыл Арна, Астанадан.